10 декабрь күні Дүния жәмешілік тарапынан инсан құқықтары бүткіл жаһан декларациясы қабыл етілген күні белгіленіп өтілді. Қалеген жәмиет онда жүз беріп отырған қарама-қарсылықтары, қандай да мәселелер бойынша тартыстарға қарамастан, инсанға бағышланған тұрмыс шарайтылары һәм инсан қалеген еркін өмір, инсан құқықтары тәмінленгенде ғана жүз беретұғынлығын жақсы түсінсе керек. Сондықтан да қарқандай жәмиеттің рауажлануы үшін қабыл етіліп отырған норматив көрсетілерде жоғарыда аталған декларация талап өз көріністерін тапса мақсатке муавық екендігі һәр қандай дәуірлерде дәлелденіп өтілген. Инсан құқықтары бойынша ұлама дүниежүзілік декларациясы бұны қабыл етілуге тек ең бірінші бастама мен сол Бірлескен Милеттер Ұйымының инсан құқықтары бойынша комиссиясының бастамасымен 1947 жыл 7 январ күнінен басталған, сол күннен бастап бұл декларацияны қабыл қылу бойынша әмели жұмыстар басталған. Содан кейін сол арадан өткен 2 жылдан кейін сол болып өткен сол тартыстар, даулардан кейін бұл декларация сол Бірлескен Милеттер Ұйымы тарапынан қабыл етілді. Бұл декларацияның тек арғы мақсаты бұқаралардың һәм инсандардың құқықтары мен еркіндіктеріне әмел етуіне көмектесу болып есепланады. Һәм де бұл декларация 30 статьядан ибарат. Сонымен бір қатарда бұл декларацияда бұқаралардың тек арғы құқықтары белгілеп берілген болып, оларға атап айтатын болсақ, ең бірінші бұқаралардың шахси қол қатылмасы құқы, мүлік құқы, білім алу құқы, демалу һәм де жұмыс істеу құқы, сонымен бір қатарда сол медициналық һәм де социалық жәрдем алу құқылары сияқты басқа да бірқанша құқылар белгілеп берілген. Бұл декларация қабыл етілгеннен бастап 500-ден астам тілдерге аудармаланған болса, бұл декларацияның сол негізінде, яғни сол ішіндегі тәртіптері өзінде жәмеленген 110-нан астам мемлекеттердің конституциялары қабыл етілген. Бұл декларацияны қабыл ету мүнәсібетіменен 1950 жылы Бірлескен Милеттер Ұйымы тарапынан 10 декабрь, яғни сол халықаралық инсан құқықтары күні деп жарияланды. Енді бұл декларация сол қарасыз Өзбекстан тарапынан ең бірінші ымзаланған халықаралық құжат болып есепланады. Өзбекстан Республикасының конституциясында сол декларацияға толық сайқан мас рәуісте қабыл етілген десек те болады. Себебі конституциямыздың 18 статьясында хамме бұқаралар тең құқылы екендігі, тілі, мүлдеті, діні, социалық келісімнен қаттен әзір нызам алдында тегін екенлігі белгілеп қойылған. Декларация мәжбүрі характерге ие емес екенлігін, яғни ұсыныс характерінде екенлігін де айтып өтуіміз керек. Бірақ осы декларация негізінде ұлыма мәжбүрі болған, халықаралық ұлыма мәжбүрі болған 2 пакт тасдиқланған. Бұл пактілерге Өзбекстан Республикасы 1995 жылы қосылған. Инсан құқығын қорғау тарауында әділдік ұйымдарына да бірқанша уәкілдіктер берілген, оларға тоқталып өтетін болсақ, президентіміздің 2018 жылы 13 апрель күнгі 3666 саналы қарармен инсан құқығын қорғау тарауында оларға Өзбекстан Республикасы Әлі Мәжілісінің инсан құқықтары бойынша омбудсмен уәкілімен бірге кездесу, құқықтарын өз мұражатларын, яғни сол құқықтары мемлекеттік ұйымдар тарапынан бұзылуы хақындағы мұражатлар көрсетіп, оларға тиісті тәртіп шаралар көру, инсан құқықтары қорғау тарауындағы нызам құжаттарының орындалу үстінен қадағалау һәм де осы нызам құжаттарын жетілдіру бойынша тиісті ұсынысларды беру уәкілдіктерге жүктелген. Осы уәкілдіктерден келіп шығып, сол министрліктің инсан құқығын қорғау бөлімі тарапынан 18 мекемелерде үйренулер өткерілді, яғни сол инсан құқығын қорғау тарауындағы нызам құжаттарының орындалуы бойынша. Бұдан тысқары сол 5 мекемеде мониторинг өткерілді. Сол инсан құқығын қорғау тарауында, яғни өзінің бұзылған құқықтарын тікелеу мәселесінде осы жылдың өткен дәуірінде 850-ден астам мұражатлар келіп түсті. Бұл мұражатлардың 40%-дан астамы, яғни қанатландырылды. Қалған мұражатлар бойынша тиісті тәртіпте түсініктеме беріліп халық қылынды. Бөлімге келіп түскен мұражатлардың анализіне тоқталатын болсақ, ең көп келіп жатқан мұражатлар бұлар сол бұқаралардың минет құқықтары бұзылуы, одан кейін социалық тәминат мәселесінде, одан кейін үй жай мен жерге байланысты мәселелер бойынша ең көп мұражатлар келіп түсіп жатқаны анықталды өткерлік анализде болды. Енді мұражатларда, яғни сол минет құқықтары бұзылуы бойынша мұражатларда тикарынан жұмысқа қайта тікілеу, нызамсыз қолына алған инсан мен шараларды бекар ету,
баян етілген болса, социалық қорғау мәселесіне келіп түскен мұжжатларда пенсия, көбінше пенсия, пенсиясын қайта есеплау, пенсия аз тайынан наразы болып жолаған мұжжатлар. Бұндан тысқары сол материалдық жәрдем, яғни пенсия қоры, бүгінгі күні пенсия қоры тарапынан тайланатын сол бала нәпақалары, материалдық жәрдемдер тайланбай жатқанына наразы болып жолаған мұжжатлар көпшілік келіп түспекте. Енді жер бойынша қандай үй жайға байланысты даулар бойынша мұжжатларға тоқталатын болсақ, бұнда Тихиярдан бұқарлардың ортасындағы, яғни өзара жерге үй жайға байланысты даулар бойынша мұжжатлар көпшілік келіп түскен.